Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытын жаңалықтары, студияда Алмат Хамид, Сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Мемлекет қолдауы зор, мүмкіндіктер мол. Жетісулық 100 мыңнан аса кәсіпкер 3 жыл бойы табыс салығын төлемейді. Қазақ өнерінің қасиетті қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының құрылғанына 95 жыл. Биыл Қазақстанда тұңғыш рет ашық суда жүзуден халықаралық жарыс өтеді. Әлемдік үздік жүзушілер Қапшағайға жиналады. Елімізде аурухана, полиция, жер мәселесі, орталық кеңселер, мемлекеттік балабақшаларда сыбайлас жемқорлықтың фактілері көп кездеседі. Өйткені адамдар осылайша уақыт үнемдегісі келеді. Әр мемлекеттік мекемедегілер пара алу үшін әдейі уақыт созады дейді. 2020 жылы сыбайлас жемқорлық мәселесі бойынша жұмыс жүргізген мониторинг топ өкілдері. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде болған брифингте мәлім болды. Мамандардың айтуынша, Жамбыл, Алматы, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қызылорда және Атырау облыстарының тұрғындары сыбайлас жемқорлық фактілерімен көптеп кездеседі. Өткен жылмен салыстырғанда жемқорлық фактісі елімізде 1%-ға төмендеген. Әйтсе де зерттеулерге қарағанда 60% тұрғын жемқорлықпен күреске дайын екенін жеткізген. Ал пара алу кезінде ведомство немен тұлғаның арасындағы делдалдар қызмет етеді. Бір жыл ішінде олардың үлесі 6%-ға өскен. Көбінде олар мамандар және қарапайым қызметкерлер болды. Сондай-ақ басшылардың орынбасарларының үлесі 17%-ды құрайды. Жемқорлыққа итермелеген келіссөздерге не себеп болды? Респонденттер 30-дан астам себепті атаған. Олардың жартысынан көбі солай ыңғайлы. Немесе мәселе солай тез шешілет деген жауап берген. 8%-дан астамы басқа жол жоқ деген. Осылайша респонденттер өз мәселесін жеделдете шешу үшін, яғни қызмет немесе пайда алу үшін бейресми түрде қосымша келісімдер жасауға дайын екенін түсіндірді. Алдағы жылдары облыста 10 ірі жоба жүзеге асады. Ол үшін 273 миллиард теңге қажет. Жаңа нысандардың бой көтеруіне өңірдегі бизнес қауымдастығына айтарлықтай оң әсерін тигізеді. Өңірде іске асатын ең ауқымды жобалар қатарында Еңбекші Қазақтағы Багути Вольфрам рудасының кен орны бар. Жетісу Вольфрам жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құны 94,5 миллиард теңге. Қуаттылығы жылына 3300 тонна руда. Мамандар бұл өндіріс процесі экологиялық таза және жеңілдетілген екенін айтады. Мұнымен қоса жоспарға Ұйғыр аудандағы құс кешені Прима құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де кіріп отыр. Барлық қажетті құрал жабдықпен қамтылған заманауи кешен 933 гектар аумаққа салынады. Нысанның ашылуы ішкі нарыққа ғана емес, көршілес мемлекеттерге де сапалы отандық өнімді ұсынуға мүмкіндік береді. Айта кетейік, жоспарға алынған жобалардың басым бөлігі биыл аяқталады, бірақ ауыспалы жобалар да бар. Мұндай маңызды мәселеде асығыстық танытпау керек дейді облыстық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасының өкілдері. Былтырғы жылдан бері 10 инвестициялық жобаның ішінде жетеуі құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Оның ішінде Қапшағай қаласындағы Гринланд Алатау жылыжай комплексі және Іле ауданында қоқысты қайта өңдеу зауыты іске құрылысы басталды. Және тағы басқа ірі инвестициялық жобалар. Өңірімізде 100 мыңнан астам кәсіпкер 3 жыл бойы табыс салығын төлемейді. Жеңілдіктегі арнаулы салық режимі бойынша жұмыс істейтін микро және шағын бизнес субъектілеріне қарастырылған. Өзгеріс 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енген. Осы орайда жетісулық кәсіп иелері бизнесті дамытуға бағытталған көмекті оңтайлы пайдаланып отыр. Азды көпті кәсіп ашып, бір тиынын еселеп еңбек етіп жатқан жандарға ел президентінің табыс салығын 3 жылға босату туралы тапсырмасы ерекше әсер еткен. Мәселен, былтыр салықтан босатылғандардың қатарында Эльдар Дайнып та бар. Ол тұрмысқа қажетті химиялық заттар сататын дүкен ашып, кәсібін дөңгелетіп отырғанына біраз жылдан асқан. Жеке кәсіпкер ретінде тіркелген ол бұрын тапқан табысына қарай салық төлейтін. Алайда былтыр бизнес өкілінен ондай міндеттеме алыныпты. Қала тұрғыны салықтан жеңілдетілгеніне риза. То, что нам сняли подоходный налог,
Кәсіпкерлерді табыс салығынан босатқанына қатты қуандым. Себебі бұл бізге үлкен көмек болды. Әсіресе төтінші жағдай кезінде тұтынушылардың сұранысы төмендеп, жеткізу және басқа шығындар деңгейі өсті. Бұл өз кезегінде саудамызды қиындатты. Енді мен салықтың ақшасын өзімнің бизнесімнің айналымына салатын болам. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Алматы облысына 106145 бизнес өкілі табыс салығынан босатылды. Заңға сәйкес бұл санатқа 15 адамға дейін жұмысшысы бар және жылдық табысы 79 миллион теңгеге дейінгі микробизнес өкілдері жатады. Сондай-ақ 100 адамға дейін жұмысшысы бар және жылдық табысы 795 миллион теңгеге дейінгі шағын кәсіпкерлер кіреді. 1-ші қаңтардың 20 жылдан бастап 3 жылға салық төлеушілерге жеңілдік берілді. Бұл салықтың жеңілдету бәріне қатысты емес, яғни оған шағын немесе орта кәсіпкер субъектілер, және олар арнай салық режимдерімен айналысатындарға ғана жатады. Жеке немесе жауапкершілігі серіктестік компанияларының ішіндегі жатпайтындары, қызметкерлері 15 адамнан аспайтындары, және жылдық табысы 30 мың айлық есептік көрсеткіштен аспауы керек. Бұдан бөлек табыс салығынан босатылмаған кәсіп иелері де бар. Олар азды кем 16 түрлі бағыт бойынша нәпақа тауып жүрген бизнес өкілдері, яғни акцизделетін өнімді сататындар, лотерея, күзет, аудиториялық және өзге де бірқатар бизнес түрлеріне жеңілдік жоқ. Сыртқы экономикалық қызметпен айналысатындар да бұл тізімге кірмейді. Осылайша микро және шағын бизнес өкілдеріне 2020 жылға дейін жағдайын жақсартып, қалтасында қалған табыс салығының есебіне жаңа белесті бағындыруға уақыт берілді. Жалпы, бұл мүмкіндікті жетісулық 100 мыңнан астам кәсіпкер көріп отыр. Оның 4,5 мыңға жуығы жеке серіктестік. Жалпы, мамандар 3 жыл лезде өте шығады. Сондықтан іскер азаматтар салықтық үзілісті сыйлық ретінде емес, дамуға берілген мүмкіндік деп қараулары тиіс дейді. Елдана Сәрсенбаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. COVID-19 бойынша елдегі ахуал. Қазақстанда коронавирус инфекциясының жұқтырған 267 адамның жағдайы нашар, 47 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте 766 адамның бойынан вирус анықталған. Оның 114-і Нұрсұлтан, 111-і Алматы қаласының тұрғыны. Бүгінде індеттен ел бойынша 23524 науқас ем қабылдауда. 5732 стационарда, 17792 амбулаторлық жағдайда. Қазақстан бойынша COVID-19-ды жұқтырғандардың жалпы саны 165 мыңға жуықтады. Індеттің таралуы бәсеңдеді деп арқаны кеңге салмаңыз. Талдықорғанда бүгіннен бастап шектеу шаралары қатаңдатылды. Қалада қоғамдық қызмет көрсету нысандары уақытша жұмысын тоқтатты. Демалыс күндеріне локдаун режимі енгізілді. Осы және өзге де өзгерістерге толы жаңа қаулы Жетісу медиа ақпараттық алаңында таныстырылды. Қаңтардың аязды суығымен бірге қалада COVID кеуледі. Облыс орталығында соңғы 14 күнде 166 жағдай тіркелген. Көрсеткіш 100 мың тұрғынға шаққанда 1127.5. Эпидахуалдың күрделенуіне байланысты күнігеше Талдықорған қауіпті деген қызыл аймақ қатарына енді. Ал 15-ші қаңтардан бастап шаһарда карантиндік шектеу шаралары күшейтіледі. Ол бойынша осы торговый центр дейсіз қой, солардың бәрі жұмысы тоқтатылады демалыс күндеріне. Дегенмен ішінде орналасқан бізде дәріханаларымыз бар, одан кейін магазиндер бар, оларға шектеулі қойылмайды. Оған бізде Талдықорған қаласы бойынша мобильник топ бар. Олар осы демалыс күндері рейд жасап, соның бәрін қадағалап тексеріп тұрады. Демалыс күндері қалада локдаун режимі енгізіледі. Қоғамдық көліктер әдеттегідей үзіліссіз қатынамайды, тек екі уақыт. Таңғы 6:00-ден 10:00-ге дейін болса, кешкілік 17:00-ден 20:00-ге дейін аралықта автобустар жүреді. Қаулыда қауым жинауға да қатаң тыйым салынды. Бүгінге дейін бетперде режимімен ұйымдастырылып келген басқосу, семинар, жиналыстарға рұқсат етілмеген. Тағы бір айта кетерлігі, фитнес орталықтар, қоғамдық моншалар, барлық мәдени объектілер қызметі уақытша тоқтатылды. Талап тәртіп ескерілмеген жағдайда қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша Ақан Сара көшесінен Шевченко көшесіне дейін, сонымен қатар Құрманов көшесі мен Қабанбай көшесінің орталығында шектеулі шаралар қолданылатын болады. Ол жақта полиция басқармалары демалыс күндері күзетіп, сол жақта жүріс-тұрысты шектеу қойылады.
Жалпы облыста 12 қаңтардағы жағдай бойынша инфекцияның 7730 жағдайы тіркелген. Өңірде сырқаттанушылықтың өсуі 2020 жылдың қазан айынан басталған. Көрсеткіш 3 айда 7,15 есеге артыпты. Облыс орталығынан бөлек Көксу, Ескелді және Панфилов аудандарында эпид ахвал күрделі болып отыр. Мамандар мәліметінше, індеттің ілмегіне іліккендердің басым көпшілігі вирусты қоғамдық орындарда, сауда базарларда жұқтырған анықталған. Яғни науқастардың 40% бейқам жүргендіктен тәж-тажалына шалдыққан. Сондықтан дәргерлер қазіргідей тұмау өршіген кезеңде сәл сақтана тұрмаса, арты ковидке әкелуі мүмкін деп отыр. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарағанды облысында қар құрсауында қалған 9 адам құтқарылды. Ал Алматыда қалың қар салдарынан 70 жол көлік оқиғасы болды. Ел жаңалықтарын көріңіздер. Бүгін Алматыда қалың қар жауды. Түннен басталған ұлпағардың қалыңдығы таңғы 9-да 10 сантиметрге жеткен. Қалың қардан жолдағы көлік қозғалысы қиындап 70 жол көлік оқиғасы тіркелген. Қалалық полиция департаментінің хабарлауынша көлік апатынан 6 адам зардап шекті. Полиция жаяу жүргіншілер мен жүргізушілерге мұқият болуды ескертеді. Қазір көшелер, жаяу жүргіншілер жолы, қоғамдық көлік аялдамалары қардан тазартылып жатыр. Өскемендік полицейлер көпірден секірген азаматты құтқарды. 26 жастағы ер адамды тәртіп сақшылары құламастан бұрын құтқармақ болар. Дегенмен ол секіріп үлгерген. Кейін ол құтқарыңдар деп өзі көмек сұрайды. Полицейлер оны судан алып шықты. Мән жайды анықтау барысында азаматтың мас екені мәлім болды. Және ол не үшін мұндай әрекетке барғанын түсіндіре алмады. Қарағанды облысында қар құрсауындағы автокөліктерден 9 адам құтқарылды. Құтқару операциялары Абай, Бұхар жол және Асакоров аудандарындағы автожолдарда жүргізіліпті. Төтенше жағдайлар департаменті елді мекендерден тыс жерлерге және алыс қашықтықтарға әсіресе түнде және ауарайы нашарлаған кезде жолға шығудан бас тартуды сұрайды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысының полицейлері жолда қалып қойған жүргізушіге жәрдемдесті. Іле ауданы Өтеген Батыр кентінің Жансүгіров көшесі бойында Лада Гранта көлігі бұзылып жүрмей қалған. Жүргізуші тәртіп сақшыларынан көмек сұраған. Полиция қызметкерлері Жандос Қалдыбеков пен Рауан Ебаев азаматтың өтінішін бейжай қалдырмай көмек көрсетті. Олар көлікті жөндеу үшін қажетті құралдарының барлығы болған. Нәтижесінде көлігі жөнделген азамат Іле ауданының полиция бөлімі қызметкерлеріне ризашылығын білдірді. Ал жетісулық полицейлер жүргізушілерге жолда абай болуға жеттігін ескертіп, жол қозғалысы ережелерін сақтауға шақырды. Сондай-ақ ауа райының қолайсыздығы мен көктайғақ кезінде сақ болу керек дейді. Біздің тікелей міндетіміз азаматтардың тыныштығын қорғау. Осы мақсатта күн сайын өте үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Қылмыстарды ашумен қатар біздің қызметкерлер қиын жағдайға тап болған азаматтарға кез келген көмекті көрсетуге дайын. Егер сіз қиын жағдайға тап болсаңыз және өзіңіз сол мәселені шешуге мүмкіндігіңіз болмаса, жақын маңдағы полицейлердің көмегіне жүгіне аласыз. Олар қолдан келгенше көмек көрсетуге дайын. Талғар ауданына қарасты Бесағаш ауылындағы Нүрия тұрғын үй кешенінен өрт шықты. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша 9 қабатты ғимараттың өртенгені туралы хабарлама 12 қаңтар сағат 17:57 түскен. Оқиға орнына өрт сөндірушілер сағат 18:10 келіп жетті. Қызылы жалынды ауыздықтауға 6 техника мен 16 қызметкер жұмылдырылыпты. Төтеншеліктердің мәліметінше өрт 9-шы қабатты жаңадан салынған 2 иесіз тұрғын үй арасындағы оқшаулағыш материалдан шыққан. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Қалжыңдап көлік ұрлап басы дауға қалды. Енді заң алдында жауап береді. Оқиға Алматы облысы Жамбыл ауданында 8-ші қаңтарда болған. Қайназар ауылының тұрғыны 40 жастағы азамат дүкен алдында қалдырған Volkswagen Golf автокөлігінің ұрланғаны жайлы арыз жазады. Полиция қызметі бірден іздеу шараларын бастады. Көп ұзамай көлік ұрланған аумаққа жақын маңнан тапқан. Ішінде 37 жастағы жергілікті тұрғын мас күйінде ұйықтап жатқан. Ұсталған азамат танысына қалжыңдамақ боп көлікті алып кеткенін айтады. Енді ол тек ұрлық үшін ғана емес, көлікті мас күйінде жүргізген үшін де жауапқа тартылады.
Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 200-ші бабына сәйкес көлік құралын жымқыру мақсатынсыз заңсыз иелену дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ер адам сәтсіз әзіл үшін заң алдында жауап беретін болады. Оқиғаның мән-жайы толық анықталғанға дейін ол тергеу изоляторына қамаққа алынды. Алматы облысының полиция департаменті әр істі ойланып, заңсыз әрекет етпеуге шақырады. Өйткені кез келген әрекет үшін жауап беруге тура келеді. Енді әлемде болып жатқан ақпараттарға құлақ салсақ, ақшта эпидемиологиялық жағдай нашар. Күн сайын коронавирусты 270 мыңнан астам адам жұқтырып жатыр. Ал Украина көшелерінде ерекше автоматтар пайда болды. Енді ол пластикалық қалдықтарды жинап, қанған жануарларға азық береді. Ақшта коронавирустың бір күнде 270 мыңнан астам дерегі тіркелді. Мемлекет жайлаған дертпен күресу үшін түрлі шараларды өткізіп жатыр. Бірі елде дәрігерлер үшін вакцина егу орталығының ашылуы. Ақпарға сүйенсек, онда 500 000-нан астам медицина қызметкері екпе қабылдайтын болады. Тәулігіне вакцина 5 мың адамға егіледі. Айта кетейік, бүгінде мемлекетте 23 000-нан астам тұрғын қауіпті дерт жұқтырған. Олардың 400 мыңға жуығы көз жұмды. Ел астанасы Киевте пластикалық бөтелкені азыққа айырбастайтын алғашқы автомат пайда болды. Жергілікті тұрғындар бұл бастаманы қуана қолдаған. Құрылғы арқылы бұралқы ит мысықтар қоректеніп жүр. Яғни аппарат бөтелкені қабылдап азық береді. 7 күн ішінде автоматқа 70 келі қалдық жиналған. Қазірде жоба авторлары қала ішінде мұндай құрылғылардың санын көбейтіп, оның көлемін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Енді смарт қарғыбау арқасында иттің не үшін үргенін түсінуге болады. Мұндай өнертапқышты корейлік стартаптар ойлап тапқан. Цифрлы құрылғы жануардың не қалағанын түсінуге көмектесумен қатар, оның көңілгейінде анықтауға мүмкіндік береді. Барлық ақпарат смартфонға арнайы бағдарлама көмегімен белгілі болады. Мұндай аппаратты жасап шығару үшін мамандар 3 жыл уақытын өткізген. Бұл уақытта 50 әртүрлі ит түрінің 10 мыңнан астам үру үлгілері жинақталған. Сонымен қатар қарғыбау 4 аяқтының физикалық жағдайын да бақылайды. Бұл құрылғы қазірде сатылымға шыққан, бағасы 99 доллар. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Панфилов ауданының орталығы Жаркент қаласында жер сілкінді. Зілзала 12 қаңтар күні кешкі 19 сағат 21 минутта тіркелген. Эпицентрі Алматыдан солтүстік шығысқа қарай 292 шақырым жерде Қазақстан аумағында. Қуаттылығы 3-4 балл, тереңдігі 20 шақырымға дейін жеткен. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдері мәлімдеді. Абырой болғанда табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер жоқ. Алматы облысында жер сілкінісі тіркелді. Адам шығыны жоқ. Ғимараттардың да құлауы байқалмады. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандары тұрғындарды жер сілкінген жағдайда ғимаратты босатуды сұрайды. Кейде бірінші соққы мен екіншісінің аралығы 15-20 секунды құрайды. Сондықтан төменгі этаждарда болсаңыз, жедел мекемеден шығуыңыз керек. Сонымен қатар, терезе жанында, қылтимада, сыртқы қабырғада тұруға болмайды. Әкем театрдың құрылғанына биыл 95 жыл. Қазақ өнерінің қасиетті қара шаңырағы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры бүгінде театр сүйер қауымның сүйікті ордасы. Қызметін өткен ғасырдың басында бастаған бүгінде сахна өнерінің кәсіби ұстаханасына айналды. Бұл бейне дәл сол кезде түсірілген. Ұлттық театр іргесі 1926 жылы 13 қаңтарда қаланады. Сол кездегі ел астанасы Қызылорда қаласында жұмысын бастады. Бұл қазақ тарихындағы тұңғыш кәсіби театр еді. Өнер ордасының көрерменге ұсынған алғашқы қойылымы Еңлік Кебек трагедиясы болатын. Театр ашылуына сол кездегі ұлт зиялылары Жүсіпбек Аймауытов, Жұмат Шанин, Қаныш Сәтбаев, Мұхтар Әуезовтер тегіс атсалысты. Тоқсан бес жыл осы уақыттар алғында қарашаңырақ таланттар өнерін таразылап сахна сынынан өткізді. Өз тарихында үлкен белестерден өтіп, ұлтпен бірге дамыды, өзі де өсті, қоғамды да өсірді. 1937 жылы театрға академиялық деген атақ берілді. Араға 10 жыл салып, құрылғанына 20 жыл толуына орай театр Еңбек Қызылту орденімен марапатталды. Өнер ордасына 1961 жылы жазушы-драматург Мұхтар Әуезовтің есімі берілді. Бүгінге дейін бұл сахнада Сәбит Мұқановтың Майрасы, Ақын трагедиясы, Қан мен тер спектакльдері сынды бірнеше қойылым қойылды. Оны мен өткізген әр күнім, әр сағатым
95 жылдыққа тарту, бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен өнер ордасына ұлттық мәртебесі берілді. Ұлт руханиятына өлшеусіз үлес қосқан ұжымды мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова арнайы келіп құттықтады. Ұлттық мәртебе мерейтой қарсаңында жасалған үлкен сый екенін атап өтті. Бұл әрине материалдық жағынан да қызметкерлердің жалақылары ептеп өседі. Бұл енді ұлттық мәртебе болғандықтан коэффициенті болады. Мен айтып кеткендей, жоғарыда біздің оқу орындарымызда 1,75 коэффициент болады. Қарашаңырақ театр ұжымы әлемдік мәдени рухани кеңістікте еркін еніп, ұлттық өнерімізді таныту жолында әлі де қызмет ете бермек. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Алматы қаласынан. Биыл Қазақстанда тұңғыш рет ашық суда жүзуден Ocean Man халықаралық жарыс өтеді. Айтулы турнир Қапшағай су қоймасында ұйымдастырылмақ. Оған әлемдегі үздік деген суға жүзушілер жиналады. Байрақты бәсекеге бұған дейін Италия, Малайзия, Мексика, Түркия елдерінде өткізіліп келген еді. Дүбірлі додаға жергілікті спортшылар да толық қатысу құқығына ие болып отыр. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Оушенмен ашық суда ұйымдастырылатын турнир. Бұл жарыс 2015 жылдан бері әлемдік деңгейде өтіп келеді. Осы уақытта оған халықаралық дәрежедегі спортшылар да көптеп қатыса бастады. Сонымен қатар кәсіпқойлардан бөлек 12 жастан асқан әуесқойларға да рұқсат берілген. Жарыс бағдарламасы бойынша балалар 800 метр қашықтықта мықтыларын анықтайтын болады. Ал ерлер мен әйелдер 1,5, 5 және 10 шақырымдық бәсекеде шеберлігін сынайды. Бұл жарысқа жетсі өңірдің спортшыларда қатысуға бел байлап отыр. Олардың қатарында Қазақстан чемпиондары мен жүлдегерлер жетерлік. Мамандар жерлестеріміздің топ жаратындығына сенімді. Өйткені жетсулық спортшылар тек бассейнде ғана емес, ашық суда өткен республикалық бәсекелерде де өздік шыққан. Қазіргі бабы да жаман емес. Балалардың бәрін бөлмей, бәріміз бірге қатысамыз. Мысалға айтқанда, Қазақстан чемпионы Федотова Мария бар, Мелиса Васием, Төлеуханова Арайлым. Оларды айтатын болсақ, Федотов Никита бар, Махмудов Платон. Одан тағы басқа балалар, негізі балалар көп. Оушенмен жарыса шілденің аяғында жалауын көтереді. Оған қатысушылардың өтінімі қаңтардың 17-сі күнінен басталады. Сарапшылардың пікірінше іс-шара спортшылардың ғана емес, туристердің де назарын аударады. Осылайша шетелдік саяхатшылар Алматы облысының басқа да туристік нысандарын аралауына мүмкіндік туады. Егер әлемдегі эпиджағдай тұрақталса, турнирде өнер көрсетушілер саны 200-ден асады деп күтіліп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Амандықта қауышайық. Сау болыңыз.